Жаңа жыл мерекесі таяған сайын оның басты кейіпкерлерінің қатысуымен түрлі шаралар өткізілуде. Осы орайда Австралия жерінде аяз аталар жүгіруден жарысты. Қайырымдылық шарасы негізінде өткен бұл сайысқа барлығы 2500 адам қатысқан. Сайыс шартына сәйкес олар 5,5 жерді жүгіріп өтті. Ал осы шараның ұйымдастырылуына түскен қаражат мүмкіндігі шектеулі балаларды қолдау қорына аударылды.